Қазақстан мен Қытай кәсіпкерлері 100 миллион долларға келісім шарт жасады. Шэньси провинциясының Сиянь қаласында Қазақстанның сауда-экономикалық миссиясы барысында 11 құжатқа қол қойылды. Келісім шарт президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қытай Халық Республикасының мемлекеттік сапары қарсаңында жасалып отыр. Дәл осы темір жол арқылы Қазақстаннан астық, ұн және май Қытайдың өңдеуші компанияларына жеткізілет. Бұл жұмыстар 2015 жылы бастау алды. Біз Қазақстанға жалпы сомасы 46 миллион доллар инвестиция құйдық. Қазақстанда 300 мың тонна азық-түлік майын өндіретін ең ірі зауыт салдық. Өндірілген өнімдер өзінің қауіпсіздігімен және экологиялық тазалығымен танымал. Май өнімдері, астық пен ұнды Қытайға жеткіземіз. Барлық өнімдер керемет дәмі мен қоректік қасиеттеріне байланысты. Біздің тұрғындар арасында танымал. Қытайлық компания екі жақты іс-шараларға белсенді қатысады. Бүгін оның бас директоры Қазақстанның сауда-экономикалық миссиясына келген 800 Қытай кәсіпкерінің қатарында болды. Ал шараны сауда және интеграция министрлігі Қазақстан Республикасының Сияньдағы бас консулдығымен бірлесіп ұйымдастырды. Біздің министрлікте негізі 20-дан астам әртүрлі инструменттер бар экспортерларды қолдау үшін. Сол инструменттің бірі сауда және экономикалық миссия. Бұл миссияға біз 40-тан астам қазақстандық компанияларды әкеліп, үлкен бір бизнес-форум өткіздік. Сонымен бірге жоғарыда көрме өткізіп жатырмыз. Ол жерде Қазақстан және Қытай тауарларын көрсетіп, бір-біріне қарым-қатынастарды және бизнесмендерді жақындатып жатырмыз. Миссияға 40-қа жуық қазақстандық компания қатысты. Екі елдің кәсіпкерлері жалпы соммасы 100 миллион доллар тұратын 11 келісім шартқа қол қойды. Олардың барлығы қазақстандық дайын ауыл шаруашылығы өнімдерін Қытайға экспорттауға бағытталған. Біз бүгін Шэньсидің ауыл шаруашылық және азық-түлік компаниясымен стратегиялық ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойдық. Біздің ынтымақтастығымыздың мақсаты халықаралық сауда, импорт және экспортты дамыту. Біз Шэньси компаниясына ұсынатын құралдар олар ең алдымен қытайлық және қазақстандық бизнесмендер арасындағы өзара іс-қимылдың ашықтығын қамтамасыз етеді. Біз Сиянға біріншіден Қытайдың Орталық Азия елдерімен ынтымақтастық платформасын ашу үшін келдік. Екіншіден бүгін сауда-экономикалық миссияда біз екі жақты келісім шартқа қол қойдық. Ол табиғи шырын және макарон өнімдерін өндірушімен келісім. Біз бұл өнімдерді Қытай нарығына шығарамыз. Қазақстандық компаниялар қытайлық тұтынушыға 1 миллиард доллардан астам соммаға өнеркәсіптік және ауыл шаруашылығы тауарларының шамамен 135 түрін ұсынуға дайын. Өткен жылы Қытай Халық Республикасына қазақстандық экспорт көлемі өсіп 13 миллиард доллардан асты. Сымбат Қалымжанқызы, Ботагөз Сырғабаева, Қытай.